Сәлем, достар! Сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Патшаға шабуыл жасау барысында ашық және жартылай ашық жолдардың қаншалықты маңызды екенін бүгін талқылаймыз. Я? Виктор Евгеньевич Галиничтің кітабы бізге көмектеседі. Кеттік. Борис Васильевич Спасский және Эванс Ларри Мелвин. Я? Варна 1962 жылы Олимпиада және Кеңес одағы мен және Америка арасындағы күрес. Кеттік. Т4, АТФ6, С4, АЦ3, БЖ7, Е4, Д6 алдымызда. Ескі үнді қорғанысы. Кингс Индиан. Зөміш варианты деп аталады. Орыс тілінде де және ағылшын тіліндегі әдебиеттерде екеуі бірдей ұқсайды екен. Өте қуанышты жағдай. Ф3 осы жүйеден бастап. Ақтар деген негізгі орталықты нығайтады және осы жауынгерлермен артында тығылып іс-әрекет жасайды. С6, П3, А6, уәзірде 2, В5. Бұл ескі үнді қорғанысының бір ерекшелігі, нақтырақ айтсақ, Земиш жүйесінің ерекшелігі қарсылас деген оң қапталдан, нақтырақ айтсақ, уәзірдің қапталынан орталыққа не істеді, әсер етеді. Орталыққа шабуыл жасауға тырысады. Ақтар патшасын сарайға кіргізді. Жедік. Қараңыздар. Мына пілдің ерекшелігі. Бұл піл деген өте мықты болды. Егер де байқасаңыздар, мысалы, бұл жүйеде. Бұл жүйеде қараңыздар. Ақта және тым көп жауынгерлер ақ түсте тұр. Сол себепті мына пілден құтыла салу кімдерге, ақтарға өте әсіресе пайдалы болады. Өйткені бұл піл деген қарсыластың мазасын алмайды деп айтқан ғой. Сол себепті бұлай жиі өте қуанышты жағдай. Әрине, Борис Васильевич өте риза болған шығар осындай пілдің пайда болуына. Патшасыз H4. Бәрі дұрыс. Барлық ереже бойынша. Жауынгерді негізгі орталыққа қойдың, ойыншыларды негізгі орталыққа қойдың, патшаны сарайға кіргіздің. Сен ұзын жаққа кеттің, қарсылас қысқа жаққа кетті. Сол себепті сен тез арада оған шабуыл жасауды ұйымдастыру керексің. Егер де тез арада ұйымдастыратын болсаң, оның жағдайы қиын болады. Кім бірінші ашық жолдарды ашады, ашық жолдарға пайдаланады, ашық және немесе жартылай ашық жолдарды пайдаланады, сол жеңеді деген сияқты. Біз қапталдағы іс-әрекетімізді бастаймыз. Қарсылас та өте дұрыс іс-әрекет жасайды. Д5. Д5 дегеніміз не? Ол деген орталықта әсерекет бастайды. Әрбір қапталдағы әсерекетке міндетті түрде орталықта жауап беру керек. Осы бұл да бәріне белгілі ереже. Піл B3, жедік, H5, жедік, піл H6. Мына пілдің қаншалықты маңызды екенін қазір түсініп отырсыздар. Себебі бұл деген піл мына негізгі торларды басып алды. Басылады және соны қорғап тұр. Жедік, H4, жедік, өзір G2. Бұлай, АТФ3, H2, E5, бәрдайын, H жолы ашық, мынау F7-ге шабуыл жасап тұр, мына бөлініп қалған жауынгердің ешқандай мысалы, несі мазасы жоқ, ешқандай біздің қиыншылық бізге туғызбайды. Мына кептеліс жасап тұрған ойыншыларға бір қарасаңыздар болады. Е4, H1, шах, бітті. Осымен ойын аяқталды. Өте қарапайым партия, ешқандай ештеңе жоқ. Сонымен негіз орталықты нығайтты. Өзіміздің нашар піліміз күшті пілге айналды. Қапталдағы жолдарды ашуға тырысты. Істемей жатқан. Көріңіздер ғой, мына кімге кедергі жасап тұр. Көріңіздер ғой, кедергі жасап тұр мынаған. Мынаған кедергі жасап тұр. Сол себепті бұнда іске қосу керек. F3. F3 деп қойды. Е жолында өзіміздің атымызды негізгі орталыққа қойдық, F7-ге шабуыл жасадық, екінші атымызды іске қостық, H2-ге қостық, шах,
мешкейлер қатарына кірдік, аңшыны кіргіздік, оның артының, аңшының артында күзетшісі бар, шах, және шах, я? Бұл жерде не айтуға болады? Бай, әрине жеуге болмайды. H8 болады. Шах, және бітті. Егер де нан былай жейтін болсаңыз, онда вәзір G8 мат болады. Міне осындай, көрдіңіздер ме? Қандай керемет партия. Каналдағы видео орнайтын болса, лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз орысы қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.